Армысыздар ардақтар ағайын, эфирде мезгіл қоғамдық саяси хабары және оның бүгінгі жүргізушісі мен Абзал Азаматұлы. Биыл ән ордасы атанған сал серілер мекені керілген Кербез Көкшетаудың 195 жылдық мерейлі мерекесі. Бұл барша жерлестердің ортақ қуанышы. Бұқпаның етегін жайлай орналасқан бұл өлкенің тарихы тереңде жатқаны жасырын емес. Десе де қаланың мәдениеті мен әдебиетіне, медицинасына, құрылысының жандануына үлес қосқан жандардың есімі ерек. Біз бүгінгі бағдарламамызда екі ғасырлық тарихы бар Керім шаһарымыздың өткені мен бүгіні жайлы тілге тиек етеміз. Студиямен тікелей байланысқа Көкшетау қаласының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау саласының үздігі Болат Жанәділов шығып отыр. Армысыз Болат аға. Көкше маңайы тұнып тұрған тарих, әр бағытта қаланың көмескі тартқан сүрлеу жолдары адамды тәнті етеді. Ал енді шаһардың ішіндегі тарихи мұралар жайлы не айтар едіңіз? Енді мына Көкшетаудың 195 жылдығы қарсаңында әрине біз Көкшетаудың тарихын, оның дамуын, Көкшетау қаласының оның өркендеуін, өсуін өте жақсы білгеніміз дұрыс. Мысалы, біздің Көкшетау кезінде қала кішкентай болатын, оның шаһарлары кішкентай жеке үйлер болатын. Қазіргі мысалы мына поштаның тұрған жерде мәдениет үйі болатын. Мынау Мәлік Абдуллин үшінші мектебінде Вторая Советская деген аурухана болатын. Первый Советский деген аурухана, біз тұрған аурухана. Одан қалды мысалы, осы аурухананың ауласында 1885 жылдар салынған военный лазарет дейді. Казачий станица болған, солардың военный лазареті болған. Оған енді тұрғылықты халық бара алмайтын, олар оны қарамайтын тұрғылықты халықты. Сол әскери ғана ұйымдастырылған лазарет болатын. Сонда енді революция болғаннан кейін, революция өткеннен кейін совет үкіметі орнап, сосын мынау аурухана біздің первый советский деп аталды. Онда 6 дәрігер, 16 медбике істейтін кішкентай ғана аурухана болатын. Ал екінші советский, сол мен жаңа айтқан Мәлік Абдуллин мектебі орналасқан жерде болатын. Сондықтан да қалаға тұрғыны аз болатын ол кезде. Сондықтан көмек көрсету, медициналық көмек көрсету сол екі ауруханаға жүктелген. Әрине, одан басқа ғимараттар, Көкшетауда тарихи ғимараттар бар. Мәселен, қазір мынау Әуезов көшесінде тұрған бұрынғы Юныс кинотеатр дейді, ол Купестің салған үйі, сауда үйі болатын. Оның алдында бер жағындағы үй, ол да Купестің үйі салынған ертеде. Сондықтан осындай ғимараттар сақталды кезінде. Ал бірақ енді кеңес үкіметі болғаннан кейін құрылыс басталды. Көпті болсын, азды болсын құрылыстар жүріп жатты. Ал негізінде Көкшетаудың дамуы, Көкшетау қаласының өсуі, өркендеуі, келбетінің өзгеруі ол енді кеңес үкіметі кезінде болды. Болат аға, өзіңізде лауазымды қызметте жұмыс жасап, өңірдің дамуына сүбелі үлес қостыңыз. Осы ретте өмірдің дамуына айрықша үлес қосқан қандай тұлғалардың есімдерін атар едіңіз және олардың жасаған игі істеріне тоқтала кетсеңіз? Ол енді жаңа мен айтқандай ол бірінші хатшы болған обкомның Әуелбеков Еркін Нұржанович 10 жыл қызмет істеді 68-ден 78-ші жылға дейін. Сол жылдың аралығында, 10 жыл аралығында үлкен өзгерістер болды қаланың өз басында, облыс бойынша, ауылдарда, мысалы ауылдарға тас жолдар салынды, ауылдарға дүкендер ашылды, ауылдарда мектеп ашылды. Ал қаланың өз басына келетін болсақ, жаңа мен айтқандай, аэропорт салынды, вокзал салынды, мәдениет үй салынды, дүкендер салынды, тұрғын үйлер салынды, балабақша, мектептер салынды. Осының бәрі соғысының үлкен еңбегі, халқына, еліне деген үлкен өзінің жауапкершілігімен атқарған қызметі. Одан басқа одан кейін келген Мақтай Рамазанович Сағдиев, ол кісі де мысалы үлкен қызмет жасап, қаланың көркеюіне үлесін қосты. Мысалы қазір біз айтамыз, Мақтай қара дейміз ғой, соның өзін ұйымдастырған Мақтай Рамазанович Сағдиев, одан кейін Сыбаға дүкенін ашты. Одан кейін мынау облыс бойынша Кеңесары ауылын өте жақсы үйлер салып, оны көркейтті. Сондықтан да мен ойлаймын, осы кісілердің еңбегі зор. Одан қалды мысалы айта кететін Сүлейменов Төлеу Сүлейменұлы 27 жасында директор МТС болып, 27 жасында КСРО-ның жоғары советінің депутаты болып, Ленин орден алған Ворошиловтың қолынан. Ол кісі бүкіл Көкшетау қаласының өркендеуіне үлкен үлес қосты.
Нау Абай көшесіндегі о кездегі әлгі Киевский проект дейді, сол мен салынған үйлерді сол ұжым салатын болған. Нау элеватордағы Ақбида деп аталатын қазір Достар мәдениет үйін салған соғысы, сол кездегі үйлерді салған соғысы, сол жерде мектеп салынды, бала бақша салынды, әгінде мәдениет сарай салынды. Осының бәрінде халық үстелінген үлкен қызмет. Сондықтан мен ойлаймын, осы тұлғалардың еңбегі зор, оларды біздің келе жатқан жас ұрпақ ұмытуға тиісті емес. Сондықтан біз оларды еске алып отырмыз. Сіз өзіңіз жұмыс атқарған медицина саласына бұрылсақ, аталмыш медицина саласына даму үрдісі бүгінгі таңда қандай жолға қойылған? Біріншіден, мен айтайын деген, мен бұнда енді 50 жыл қызмет жасадым ғой. Соның 19 жылын бас дәрігер болып істедім, қалғанын орынбасар болып істедім. Сонда мен келгенде бұл аурухана бірақ ғимараттан тұратын. Үш этажды бірақ ғимарат болатын. Сондықтан 75-ші жыл біз 5 қабатты ғимарат салып бітірдік асханасымен. Одан кейін 85-ші жылы 4 қабатты хирургический корпус салдық. Одан кейін 2005-ші жылы поликлиниканы салдық, емхана дейміз, соны салдық. Содан кейін 5-ші жылы міне нені салдық. Осы біз тұрған ғимаратты салдық. Сөйтіп материалдық жағдайы облыстық аурухананың жақсарды. Ол онымен ғана қоймай, үлкен жақсы қондырғылар алынды. Мысалы, технологияның өзгеруіне байланысты медицинада үлкен операциялар жасалды, үлкен мысалы тексерістер жүргізіле бастады. Мысалы, біз бастаған кезде қызметті 60-шы жылдары бізде ешқандай ештеңе болмайтын. Тек қана сол лабораториямыз, сосын операцияны жасайтынбыз. Ал қазіргі жағдайда біз айтатын болсақ, үлкен технология енгізілді. Қазірде біз ойлайтын, еске салып, аңсайтынбыз, қандай үлкен операция жасасақ деп. Қазір енді жүрек операция жасаймыз, миға операция жасаймыз, мысалы урологический операциялар жасаймыз, буындарды ауыстырамыз. Мынау жамбас буын, тізе буын, қолдың буындарын ауыстырамыз. Сосын мидың қан тамырларын кеңейтеміз, ол инсульт болмасын деп. Осындай күрделі операциялар, мысалы обыр, тамақтың обырына операция жасалынады. Осылардың бәрі біздің тәуелсіздік алғаннан кейінгі дәрігерлердің мамандығын үлкейтіп, мамандығын өзінің асырып, мынау жаңа қондырғылардың келуіне пайда болды. Егер жаңа қондырғылар болса, біздің дәрігерлердің қолы да, миы да, тәжірибесі де бәрі де жетеді. Осы өлкедегі тарихи және мәдени ескерткіштерді сақтап, оны болашақ жастарға насихаттау баршаның ортақ міндеті. Бұл ретте облыс орталығында орналасқан қандай тарихи жәдігерлерді атар едіңіз? Біздер енді әрине біз болашақ жастарға өзіміздің тарихымызды айтуымыз керек. Тарихын білмесе жастар, ол әрі қарай өзі қоғамның дамуы да болмайды. Өйткені тарихын білген жастар болашақта не істеу керек, қандай жұмыс атқару керек, халыққа қалай қызмет ету керектігін анықтай бастайды. Сондықтан біздің тарихи жәдігерлеріміз көп енді бізде қазір. Мысалы 70-ші жылдар салынған Шоқан Уәлиханов ескерткіші. Оны мысалы әр жас білу керек, Шоқан кім екенін. Ол жастай ғалым болып, осындай этнограф болып, сондай тарихи тұлға болған, оның еліне, жеріне сіңірген қызметін жақсылап білу керек. Одан қалды қазір бізде қойылған мынау өзі академик, Отан соғысына қатысқан кеңес үкіметінің батыры Мәлік Ғабдуллинді алсақ. Ол енді Қазпет институтта директор болып істеді, ректор болып, сол қанша жастарды тәрбиеледі, қанша шәкірттері бар, солардың бәрін айтуымыз керек. Анау аллеяда тұрған Талғат Бегелдинов соғыс кезінде қандай ерлік жасаған, соның бәрін дәріптеп айтуымыз керек. Ал одан басқа мысалы біздің тарихи Ақан серінің, Біржан салдың ескерткіштері тұр. Оларды біз айтуымыз керек. Көкше жері серілермен, сал серілермен серілердің елі деп айтамыз. Ой деп айтатын болсақ, олардың тарихын білгенбеміз. Ақжігіттің кім екенін, Біржан салдың кім екенін, соларды біз жақсы білуіміз керек. Сондықтан да осыларды айта келе біз солардың тарихын, солардың елді жырлағанын, халық үшін, ел үшін қызмет істеген сал серілердің соларды айшықтап айтуымыз керек. Киелі Көкшетаудың алдағы уақытта қарқынды дамып жандануы үшін қандай жұмыстар атқарылуы керек деп есептейсіз? Енді Көкшетау қазір енді көркейіп келе жатыр ғой. Келбетін өзгертіп, сымбатты болып, сұлу болып Көкшетау. Жуырда ғана 195 жылдығын өткіздік. Қаланың өзгергені бәрімізге көрініп тұр.
Şey осы қалада тұрып, шетелге кетіп қалған қала тұрғындары қайтып келіп, өздері таң қалады, Көкшетау қалай өзгерген, қандай тамаша болған деп. Сондықтан болашақта не істеу керек? Болашақта әрине қала тұрғындарына, олардың демалуына, жақсы қызмет жасауына мүмкіндік жасау керек. Ол үшін Қопа көлін тазалап, Қопа көлінің маңайын абаттандыру керек, жол салу керек, мына суға түсетін орынды реттеу керек. Одан қалды Көкшетау қаласына газ әкелу керек. Газ әкеліп, мысалы, жылуды беріп, газды беріп, халықтың тұрмысын жақсарту керек. Одан қалды ең күрделі мәселе, және өте қажетті мәселе, халықтың денсаулығына тікелей әсер ететін, ол сапалы сумен қамтамасыз ету. Ол үшін мынау қазір айтып отырмыз ғой, су тазалайтын қондырғыны қойды деп, бірақ оны әлі қосқан жоқ. Соны іске қосса, келген су таза болса, халықтың денсаулығына да жақсы болады. Сондықтан да әрине тұрғын үйлер салынып жатыр. Көп балаларға, студенттерге, жастарға үй беріліп жатыр. Оның бәрі жақсы. Ол әрі қарай жалғасады дейміз. Ал менің ойымша осы үш күрделі мәселені шешсе, вот халықтың тұрмысы да, ауқаты да, қаланың көркеуі де әрі қарай бола береді деп есептеймін. Құрметті Болат Сүлейменұлы, бізбен тікелей байланысқа шығып, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Қаланың мерейлі мерекесі бәріміздің ортақ қуанышымыз. Әр тасында тарих тұнған киелі өлкенің жыл санап, гүлденіп, жанданып келе жатқаны көңіл қуантады. Тектілер туған қасиетті топырақтың тарихын ұлықтау әрбір азаматтың басты парызы. Осымен мезгіл хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. We'll be right back.